Еліміздегі ең көне театрдың бірі Максим Горький атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театрында жаңа маусымның шымылдығы түрілді. Ғасырдан астам тарихы бар өнер шаңырағында бұрыннан бұлжымай келе жатқан дәстүр бар. Ол әр театрына оқан жаңа қойылымен бастау. Биылда бұл үрдіс жалғасын тапты. Театр мамандары көзі қырықты көрерменге француз жазушысы Эдмон Ростанның «Сирано де Бержерак» спектаклін ұсынды. Оны сахнаға лайықтаған танымал режиссер Сергей Федотов болатын. Саф өнердің саңлақтары қалын көпшілікке дайындаған тартуымыз аз емес дейді. Әртістердің кәсіби қарымын арттыру жайда басты назарда. Қарашада Мәскеу театр қайраткерлері одағының мамандары аталмыш шаңырақта шеберлік дәрісін өткізеді.